Армысыздар эфирде Маслихат Лайф бағдарламасы. Бүгін студияда бізде қонақта облыстық маслихат депутаты Құдайберген Елтекұлы Бекенов. Қош келдіңіз, ағай. Саламатсыз. Құдайберген ағай, бізде міне мына Ақтөбе өңірінде болсын, күллі Қазақстанда болсын, жаңа аяғалыс, жаңа өзгерістер келе жатыр. Қазіргі таңда осы жағдайда сіздің әріптестеріңіздің, сіздің қандай шаруаларды атқарып жатсыздар, қандай шаруаларды міне жазда бітті, аяқтап қалдыңыздар, осыдан әңгімемізді бастасақ. Сұрағыңыз өте орынды. Енді қазір негізінде мынау 7-ші сайланған сазып бойынша депутаттар сайланып, 7-ші рет. Олар енді 22-ші, 21-ші, 22-ші, 25-ші жылдарға осы біздің Ақтөбе облысының кешенді экономикалық жаңағы даму бағдарламасын жасаған. Сол бағдарлама бойынша содан кейін жаңағы сайлау алды неміз бар, біздің бағдарламаларымыз бар. Өздеріңіздің депутаттардың. Өздеріміздің депутаттардың. Осы жағдайлардың барлығы қазір әр квартал сайын, әр ай сайын солар қорытынды тексерістер жүріліп, солардың нәтижелері айтылып, одан кейін сонда соған жауапты департамент басшылары, аудан басшылары, басқа да болсын жауапты қызметкерлермен кездесу жүргізіліп, оның себептері кейбір нелер объектілер болсын, елмаса басқа да бір программа алынған программалардың шамалы кешеуілдеп жатқандары болады. Сол уақыттарда оларға себебін түсіндіріп, әрі қарай жұмыстың дұрыс шешілу жағын қарастырып, соған ықпал ету жағындамыз. Нақты соңғы кезде жасаған қандай жобалар, немесе бізде Ақтөбеде мына әлеуметтік саласында сіз көп жүресіз, е? Осы әлеуметтік салада қандай құрылыстар жүріп жатыр, не жасалынды, осы жөнінде айта кетсеңіз. Әлеуметтік салада негізіне келгенде осы соңғы жылдары мына аудан орталықтарында көптеген акушерлік, фельдшерлік пункттер ашылып, солардың құрылыстары салынып, олар іске қосылды. Содан кейін мына қаламыздың өзінде де мына перинатальный центр, содан кейін тағы да мына жекеленген жеке жаңағы емдеу орталықтары солар ашылды бір екі. Ауданымызда сол енді негізіне келген кезінде аудан болсын, облыс болсын, мына сол жаңағы емдеу бірлестіктеріндегі біріншіден оның ғимараттарын салу болатын болса, екіншіден оның ішкі нелерін, аппаратураларды, диагностикалық аппаратуралармен қамтамасыз ету, осы жағдайлары көбірек қолға алынды. Рентген аппараттар. Жеткілікті ма бізде осындай жабдықталу жағы? Қазір жеткілікті деп айта алмайсың, бірақ та әйтеуір бар ғой, жақсы. Өйткені көп ілгеріміз. Қазіргі бұрынғы енді көп уақыттарда бұрынғы СНГ мен салыстырамыз ғой, бұрынғы постсоветский республикалардың солардың жағдайымен, солардың деңгейімен салыстырған уақытта Қазақстанның деңгейі көш жоғары. Бірақ енді біздерде бұнда бір жаңағы ойлантатын жағдай және тезірек іске алатын жағдай ол мына сервистік жағдайлар. Келген аппараттардың барлығы да ол шетелдік аппараттар. Оны енді қазір қосып біздің жағдайларымызды қараған кезінде ол әрине жаңа кезінде ол жақсы іске асырылады. Енді оны әр қарай пайдалану кезінде әр нәрсенің өзінің тозығы болады. Соны тозығы жеткен кезінде оны оңдап, жөндеп оны әр қарай алып кету жағы бізді кемшін түсіп жатыр. Сондай біздерге мамандардың жоқтығы әсер етіп жатыр.
Осы жағдайлардың барлығы да жаңағы мына депутаттық ретінде жүрген кезінде біздер мына оқу орталықтарында сонда қараймыз ғой. Қараған кезінде көптеген сұрақтарды қоямыз. Осы қандай осы мамандықтарға қазіргі дайындық қалай? Алдын алып осы кадрды қалай дайындауымыз керек деген кезінде бұнда да біздерге әттеген ай дейтін тұстар кездеседі. Бірақ талпыныс бар, бағыт бар қазір. Жұмыс жасалып жатыр. Бұл енді біздің негізіне келген кезінде біздің болашақ жастарымыздың осы еліміздің қай бағытта даму керек деген сұрақ туындайтын болса, мінекей қазір тұрған кезінде сол бізге электроника жағына, осы жақтарына көп көңіл бөлінсе деген ниет бар, талап бар. Осыған қазір енді көп деген оқу орындары бет бұрыс жасап, соған жұмыс жасап жатыр. Өйткені біздерде көбінесе бұрындары сол мына оқу орындарында мынандай үрдіс болып кетті ғой, жаңағы экономист, юрист деген сияқты. Иә, сондай. Қазіргі таңда әрине әлі бар, бар көп деген. Қазір жеке техникумдар, колледждер ашылып алған, бірақ та бүгінгі өмірге сай емес мамандықтарды оқытады. Біздің ата-аналарымыз да әйтеуір балам оқыса болды деп сол колледждерге нелерге береді, бергеннен кейін бітіріп шыққаннан кейін ол бала жұмыссыз отырады. Мінекей осындай жағдайлар да бар. Тағы да неге жұмыс жоқ біздің балдарымызға деп, бұл енді проблема ғой, енді әлеуметтік бұл не болып тұрады, бізге шешілмеген мәселе болып тұрады да. Осындай жағдайларда мінекей депутаттар осы жағдайлардың барлығын басында жүріп, бұл неге бұлай қалай деген сияқты олардың жаңағы бағдарлау кестесін алып солармен жұмыс жасап нелері бар, бағыттары бар, жұмыс жасап жатырмыз. Құдайберген Елтекұлы, шынымен өкінішке орай мына сөзіңіздің жаны бар. Бізде көп жағдайда бүкіл құрал жабдықтардың барлығы енді шетелден әкелеміз. Соның ішінде мына медициналық құрал жабдықтар. Тіптен өткен осы жылдың бас жақтарында, өткен жылдарда біз мына медицина университетіндегі де көп деген жабдықтардың қымбат дүниеге сатып алынып, әкелініп, алайда оның ары қарай жұмыс жасамай тұрғандығы жөнінде бізде сюжеттер де болды, айтылды да. Біз осындай дүниеге алдымен неге жол береміз? Оны қадағалайтын, ол бюджетті қарайтын, оны қаншалықты біз жүзеге асыра аламыз? Осы тұста жауап беріп, немесе сұранысқа ие бола ма бұл дүниелер? Бұл дүние әрине ие болады. Оған себеп мына қазір енді мүмкін біреулер мән берер, мән бермес, бірақ та мына сөздің өте уытты, қарқынды пәрменді екендігі анық. Бұл жаңа Қазақстан, жаңару, жасару деп айтып жатырмыз. Осы жағдайға келген кезінде біз өткенімізге көнгенде біздер өзіміз мінекей сондай біз жұмыс жасап жатырмыз дедік. Жұмыс жасап жатырмыз, осындай не деп кейбір кездерде әйтеуір бір жаңағы ақпараттық құралдардан неден естиміз де бұл неге деген сұрақтар бір тұратын тұғын, неге бұл не істейді деп. Соңғы кезде мінекей ашық түрде біз нағыз біздің меценаттарымыз, біздің алпауыттарымыз халыққа қызмет істеп жатыр деген азаматтардың соншама жебірлікпенен жалғасып кеткен, жең ұшынан жалғасқандығын көрген кезінде әрине қарнымыз ашып, осыған біз тіпті өзімізді өзіміз кінәлағандай болып қалдық. Осы жағдайлар мінекей енді жаңағы сіздің айтып отқан сұрақтарыңызға да енді міне қазір осы біріншіден бізде қазір мына ұлттық тәрбие, ұлттық идеология соны дұрыс жолға қойылу керек. Яғни әрбір біздің істеген ісіміз, жүрген жүрісіміз ол әуелі өзім үшін, екінші отаным, жан жағым үшін деген сондай бір идеологиялық сенім болу керек. Отан деген сенім болу керек. Оны тек қана жай сөз емес, ол ішкі дүниемен, жүрекпен сезінетіндей болу керек. Сол кезде мінекей біздің жаңағыдай жемқорлық дегенді, ана жұмыс жасамау дегенді, сол ол енді жаңағы жағдайды оны мен мүмкін жемқорлық деп айтуға да болар, бірақ та бұл кейде бір жаңағы сол жердегі жауапты қызметкердің жауапсыздығынан көп нәрсе болып жатады. Немқұрайлығынан көп нәрсе болып жатады. Осы жағдайлар біздің келетті. Сон түбіне келген кезінде ол сол жаңағы
ұжымдық болатын болса, әрі қарай мемлекеттік келеңсіздіктерге алып келіп отырды. Енді бұл жағдай осы алынып жатқан шараларға байланысты үмітіміз зор. Осы дұрыс бірінші тәрбиеде ғой, қай нәрседе болса да. Осы алған саясат, осы алған бағыт әрі қарай өзінің жаңағы нәтижесіне жету үшін күрес жүргізетін болса, бұндай келеңсіздіктер болмайды ғой деп ойлаймын. Құдайберген Елтекұлы, мне біз енді осы сайлау алды бағдарламалар жасалынады, сол жоспармен жұмыста жасаймыз. Қазақстан халқы осы сайлаудан, осы өзгерістен не күту керек? Не береді деп ойлайсыз? Біз өзі қазақ әр уақытта да алдан үміт күткен адамбыз. Болған нәрсеге шүкірлік еткен адамдарымыз. Шүкірмен ұзақ уақыт жүріп қалған жоқпыз ба? Енді осылай не болған кезінде, бірақ осы жағдай айтылып жатқан жағдайды бұл саяси үлкен бағыт қой. Бағыт. Негізінде мен өзім ойлаймын, бұл дер кезінде айтылған жағдай. Өйткені біз өткен қазір енді айтамыз ғой 30 жыл деп жаңағыдай. Өткен өмірімізде сондай бір жаңағыдай келеңсіздіктерді көзіміз көріп, құлағымыз естігеннен кейін шамалы жаңағы аузы күйген үрбіш ет деп бір қорқыныш сезім болуы мүмкін. Бірақ та мына айтылған іс батыл қадам бұл. Президенттік сайлауды көптеген қиыншылықтарға қарамастан осы жылы өткізем деу бұл өте батылдық. Батыл адам деп ойлаймын. Бұл негізіне келген кезінде сол елдің басшысының өзі егер де сол президенттік өткен жағдайында болатын болса, ол өзіне өзі деген сенім алға қойған мына өзінің ішкі мақсаттары соны іске асыру жолында аянбай қызмет ету үшін еш кедергісіз жұмыс жасауына мүмкіндік. Алайда, Құдайберген ағай, қазіргі мына өзгеріс жаңа Қазақстан деп барлығымыз біреуіміз мақтана, біреуіміз кішкентай бір үмітпен, біреуіміз тағы әртүрлі бір эмоциялармен айтып жатырмыз ғой. Сол өзгеріске шақырып жүрген, қазіргі таңда сол өзгерісті жаңғыртып айтып жүрген адамдар, сол өткенімізде сол саясаттың ішінде болған адамдар, иә? Дұрыс. Сонда жауапкершілік кімде болды? Мінекей, енді соның бірі мен. Мысалы, өткен неде мысалы елбасы тұрады, елбасын мысалы мен құдайымдай құдатын сыйлайтын тұрмын. Оның бір кәдімгідей көріп келіп сөздерін естейін. Бірақ та енді бұл жерде бұл жүйе. Бір адамға артып қоя беруді ол меніңше не емес, бұл жерде жүйе. Біз барлығымыз жауапты емеспіз ба осыған? Осыған бәріміз де жауапты боламыз. Өйткені бұл жерде кезінде көріп тұрған кемшілікті бетің бар, жүзің бар деп айта алмаушылық жасқан шақтың артылығы жаңағы қазақта мынадай сөз бар. Ауруын жасырған өлет дейді. Міне біз ауруымызды көріп тұрып, ауруымызды жасырдық. Бұл сонда жалтақтық па бізде? Жалтақтық бұл. Жалтақтық, қорқақтық. Бұдан қашан айығамыз деп ойлайсыз? Бұдан айығу үшін мінекей мында ашықтық керек. Ашықтық керек, содан кейін мына кадр мәселесінде жаңылыспаушылық керек. Бізде қазір ауыстыру керек дейді, халыққа салсақ ауыстыру керек, алып тастау керек, алайда сол ауыстыруға, алып тастауға дайын кадр бар ма бізде? Ол халықтың ішінде кадр барлығы да бар, бірақ та содан қойылған кадрды оның бағы жаманы болмайды. Сол қойылғаннан кейін содан жауапкершілік сұранысты күшейту керек. Бүгінгі күні мына жерге келген адамды ал сен осы жерге тұрдың десе, екінші күні одан осы күнге дейінгі оның жауапкершілігіне 3 есе 5 есе артық жауапкершілік сұраныс талап ету керек. Сонда қалай талап етеді халық одан? Халық талап етпейді, оны жаңағы қойған адам талап ету керек. Сол жүйені қалыптастыру керек. Содан халыққа сол талап ету жағын халыққа мүмкіншілік беру керек.
халық сөзін халықтың айтқан халықпенен санасы отыратын болса, сосын халық өзі көріп отыр ғой. Көріп отқан кезінде біздерде көп деген кемшіліктер айтылады, айтылудың кемі жоқ, бірақ та оның нәтижесі болмайды. Айтты, үй төрді керуен көшті дейді, сонымен кетеді. Ол сондай болмау керек. Бір кішкентай ғана не сыбыс шықты ма, соның түбіне жететіндей жағдай болуымыз керек. Мына ол әрине басшылардың сол жауапкершілігінен. Біз сонда әлі сол ұрандату стадиясында әлі жүрге, бізде сұрау, талап ету, оны тексеру әлі күнге дейін күшіне енген жоқ. Соны күшейту керек. Негізгі мақсат неге? Жаңа Қазақстан жаңару дегенде менің өзім, өз енді әркім өзінше түсінеді ғой. Менің үмітім де сол мынау алдан болашақтан сол көзіме бір не қылатында сол Алладан сұрайтынымыз да бірінші тыныштық, елдегі тыныштық, екінші нәрсе осы алға қойған мақсаттың орындалуы. Сол үшін әйтеуір қызмет етіп талап етіп не істесе, тек қана жаңағы алға мансаптың жолында не істеп алға қарай баса беріп әшейін атақ оны болмайтын секілді бізге көрсетті ғой. Енді өмірімізді қазір не істегім келгенде, біздер біріншіден күшті мемлекет болу үшін біздің адамдарымыз білімді болу керек, екінші ол күшті болу керек, содан кейін техникалық жағдайымыз жақсы, техниканы меңгеретіндей жағдайда болу керек, сосын тәртіпті орындау жолында біздер мүлт кетпейтіндей болу керек. Кешегі жағдай бізді көрсетті, қандай тәртіпті екенімізді, қандай жағдайда екенімізді, қандай біздің отанды қорғау алдындағы мүмкіншілігіміз. Біз отанды бір мансапқор адамның билігіне ауыстырып жібердік. Осы жағдай бізді көрсетті. Осы жағдайлардан арылуымыз керек қазір біздер. Тәртіпті болу керек дейміз, алайда бізде сол тәртіптілігіміздің арқасында жалтақтықты бойымызға сіңіріп алған жоқпыз ба? Иә, Құдайберген ағай, бұған келесі сұрағымды жалғағым келеді. Мына өскелең ұрпақ жалтақ болып өспес үшін, сіз айтқандай білімді, техниканы, технологияны жақсы меңгерген және де өзінің халқында болып жатырған өзгеріске жауапкершілікпен қарап және де сол қажетті дүниені сұрай біліп, тексере біліп, білетіндей болып өсу үшін не істеуіміз керек қазір? Біз қазір тағы да сол жалтақтыққа, тәртіпті болуға, айтқаннан шықпауға үйретіп жатта үгіт насихат жүргізіп жатқан жоқпыз ба? Бұндайда бұл тәртіп болу керек, тәртіп үлкенді сыйлау керек, одан ол жаман болмайды еш уақытта. Ұлттық ол біздің брендіміз. Бірақ та мінекей енді осы жерлерде мен сіздер сияқты мына ақпарат басында жүрген азаматтар барды бар, жоқты жоқ қылып көрсетіп, сол кездерде мысалы тіпті әртүрлі оның нелері болады ғой, әдістері болады ғой. Әдістері болады. Ол бір жарияға жар салып айқай шуғызып не қылған нәрсе емес. Мысалға сол биліктің басындағы сол мәселені шешетін адамға соның көзін жеткізетін мынау ақпарат құралдары. Мына жерде тұрып алып бір келеңсіз кемшіліксіз ештеңе болмайды. Сол кемшіліктерді бүкіл халыққа ойбай мынандай деп оны дабыра қылғаннан одан біз жақсы болмаймыз. Ал сол кемшілікті көрдіңіз, көргеннен кейін барып ана соны шешетін биліктегі адамға алып барып көрсетіп, міне мынандай жағдай болып жатыр, мынаны егер де сіз 2-3 күнде осының шешімін алмайтын болсаңыз, біз халыққа жария етеміз деп айтатын болса, кез келген адам жұмыс жасап оған бір жол болар еді. Өйткені адамда бір үміт жақтық болуы мүмкін, я көрмей қалуы болуы мүмкін, я естімей қалуы мүмкін, я болмаса сол айналасындағы адамдар соған иллюзия жасайды, көрсетпейді. Сондай жағдайлар болуы мүмкін. Сондықтан халықтық бұқаралық күрес деген сол, мінекей бұқаралық күрес деген сол, біздер өзіміздің барымызды көрсетуіміз керек. Жаңағыдай тәртібімізді асырып, үлкенді сыйлап, тәртіпке бағына отырып талапшыл болуымыз керек қой. Құдайберген Елтекұлы, иә, дұрыс айтасыз. Бұқаралық ақпарат құралдары осыны қадағалап отырса, осыны айтып отырса дейсіз, иә, бекерден бекер айтылмайды. Тілші, журналист ол халықпен ел арасындағы көпір дейді. Ал біздің депутат
мырзалар, сіздердің әріптестеріңіз халық пен билік ортасындағы елшісіздер, халық жанашырларсыздар. Сондықтан бұл жерде тек қана журналистерге емес, сонымен қатар қадағалау, сұраныш жасау, оны талап ету мүмкін депутаттар тарапынан да нақтыланып күшейтілсе, күшейтіле ма? Ол мәселе мысалға қазірдегі сіздерге жетіп атқан, жетпей атқан білмеймін енді. Мына соңғы мен енді 4 рет 4 сазіпте болып отырмын. Соның ішінде мына әрбір неде шақырылымда өздерінің өз деңгейлері бар. Ал енді мына енді бүгінгі күн мен айтатын болсақ, бүгінгі күні депутаттар көш ілгері жұмыс тәртібін жүйесін алға қойған. Қазіргі таңда жаңағы сіздің айтқаныңызға соны жандандырайын. Қазір мысалы бүгінгі күні ертең мысалы ДВД мына біздің құқық қорғау органдарын қарайтын болатын болсақ, соның алдында кеше мына колонияларға барып, солардың жай-жапсарлары, қандай жағдайлары, қандай проблемасы бар. Яғни көшпелі отырыстар жасалып жатыр. Оқу орындары болатын болса, талай оқу орындарының барып, олардың жағдайлары қандай, немен айналысады, қандай нелері бар, көрсеткіштері бар. Осының барлығы сол оқушы мен оқытушы мен бетпе-бет кездесіп, жаңағы көшпелі отырыстар жүргізіп, соның қорытындысы бойынша келіп, сессияда содан кейін жаңағы жауапты адамдарды, ол отырыстан кейін жауапты адамдарды шақырып, солардан жауап алып, оларды қарап, жаңағыдай тәртіпті өзіміз айтатындай жаңағыдай бағыт-бағдарларымызды беріп, содан кейін барып, әрі қарай жұмысты сөйтіп жүргізіп жатырмыз. Осы көшпелі отырыстардан қазір шығарылған, табылған әлде бір дүниелер, не заттар қарастырылды, қорытындысы қандай болды? Ескертулер болды ма? Енді мен қазір тура есімде жоқ, бірақ ескертулер болды. Ескертулер мына денсаулық сақтау басқармасына да болды. Мына оқу бөлімінің басшыларына да болды. Көп деген жаңа айттым ғой, бір жерлерде көп жаңа оқу орындары лицензиялар беріле берген. Ондағы дайындалатын мамандар бүгінгі күнге жарақсыз келмейді. Бірақ бір ғана мына жерде осы Қарғалы несінде ғой дейін. Қарғалы несінде ме? Сонда бір неде өзі жылына даярлап шығаратыны 59 ба сондай адам. А сол 59 адам 50 шақты адам енді мен цифрдан жаңылып отырмын. Соның соған дәріс беретін 17 адам. Көрдіңіз бе? Қандай қажеттілік бар? Егер де сол оқитын балалар мысалы мына жерде интернаттар бар. Осы жерде қалаға келіп оқса. Анжаққа қаншама бюджеттің ақшасы, қаншама ақшалар солар кетіп жатыр. Мысалы осындай нәрселерді көбінесе басшылар көре білмейді, өйткені күнделікті күйбең тіршілікте байқамай қалады. Осыларды мысалы депутаттар көріп, оларға бағыт бағдар беріп, келесі жылы мұндайларды қайталамаңдар деген сияқты сондай әңгімелер жүргізіліп жатыр. Бізде жалған емес әрине, басшы келе жатқанда, тексеріс келе жатқанда сыпырып, сүртіп, әктеп қою, ол бұрыннан бері келе жатқан бір өзіміздің бір сыпайылығымыз ба, әлде бойымызға сіңген бет жағын әдемі етіп қою ма? Жабулы тұрған есіктерді аш дейсіздер ма, әлде сол жабулы тұрған есіктен өтіп кетесіздер ма сол тексеріс барыстарында? Мүмкіндігін жаңағы сіз айтып атсыз, сыпырып қою, не істеп қою, ол деген ол дұрыс нәрсе, кез келген нәрсе. Қонақ келсе де үйіңді жинайсыз ғой. Ол одан қашуға болмайды, қашуға да болмайды. Ол дұрыс нәрсе. Ал енді жаңа келген кезінде ол өз мына көшпелі отырыстарды байқағанымыз, бұнда бір дайындап қойған адамдармен кездесу емес. Бұнда сіз далада есіктің алдында біреуді көрдіңіз бе? Сонымен сұрайсыз. Мысалы кеше барған кезінде сұрап жатырмыз, қайдан келдің? Колонияда не де училище бітіріп келген екен, не істеген екен, айлығың қанша? 90-100 мың дейді. Көрдіңіз бе? Оны мысалға басшылар айтпауы мүмкін. Солармен сөйлесіп, кез келген адаммен сөйлесіп, кез келген есікті аштырып, сонымен өйткені көзбен көріп, жағдаймен дұрыс
Sonan kiyin so körgen bilgeniñdi kelip qortıp, ol jañağı başçılar men qaytadan söyleşken kezinde ülken bir netijeli bir jumıstıñ netijesi çıqatınday bolat. Qoday bergen ağay kelip osınday sübeli sohbat berip, bar joğımızdı şamalı bir iki adam bolsaq da şeynaqtap, älde bir xalqqa bolsın, özimizge bolsın tüyin alsaq, bul arine iyi iş bolat. Rahmet sizge. Qurmetti körermendir, osımen Maslihat Live bağdarlaması tamam. Сіздермен бірге болған Салтанат Оңға және бізде қонақта бүгін облыстық мәслихаттың депутаты Бекенов Құдайберген Елтекұлы болды. Кездескенше.